Димаш қазақ әндерінің қаймағын бұзбай Қытайда қалықтатып жатқанда Кешу квартетінің тұсауы ретро әнмен кесілді. Жақында жасақталған гелсбендтің әр қадамына фанаттары жіті көз тігіп отыр. Жаңа Кешу тыңдарман көңілінен шығалды ма? Жаңа құраммен алғаш рет сахнаға шыққан Кешу аралдан шыққан аққулар әнін Сейдолла Байтерековті еске алу кешінде орындады. Ерекше әсер халық қошеметі. Аталмыш туындыны нақышына келтіре шырқаған төрттік көптің көңілінен шыққан сыңайлы. Алайда дәл осылай түп нұсқадан айнытпай орындайтындар некен саяқ көрінеді. Өйткені Сейдолланың көп әндерінің жаңағы ырғағын өзгертеміз деп гармониясын да өзгертіп, мелодиясын да өзгертіп, мысалы Сейдолланың сүйем сені, сүйем сені деген ақтілек әні бар ғой. Сүйем сен. Соны мынау қайырмасына келгенге дейін, мысалы мен сол Сейдолланың әні екенін кейде танымай да қалам. Әптен өзгертіп жүргенде. Ал бүгінде ретро әндер қазақ эстрадасында қаншалықты насихатталып жүр? Мен өзімнің орындауымда тек қана ретро әндер деп айтуға болады. Өйткені жаңадан шыққан әндер, шынымды айтсам, мен көңілімнен көп шыға бермейді. Әртістерде кризис болатыр, көбі ретро әндерге сүйініп жатыр. Сол үшін қалып қойып жатқан жоқ. Ал Рымбаева үшін Сейдолла Байтерековтің орны ерек. Әр әні тыңдарман жүрегінен орын алған композитордың алғашқы туындысын Жас Роза орындап, өнердің көгінде жұлдыз жанған еді. Мен бүгін осы концертке сол баяғы 40 жыл бұрын жазған Сейдолланың Алиясын орындаймын. Бұл ән менің визиткам, бұл ән маған үлкен бақыт әкелген, жеңіс әкелген. Сейдолла саздары әлі күнге дейін өз өміршеңдігін жойған емес. Қарт пен жасты зәулім сарайға толтырған ретро кеш осының айғағы. Серік Қазаязбай, Юлдаш Құдайбергенов, Ревью жаңалықтар.